Ассаламу алейкум алаш жұрты, қайырлы күн құрметті семейліктер, Семей телеарнасының тікелей эфирінде сәлем Семей бағдарламасы. Біз Диана әріптесіміз екеуміз сәлем Семей бағдарламасын бастаймыз. Доброе утро, дорогие телезрители, мы начинаем утреннюю программу «Салем Семей». Как и всегда, проведем с вами 3 часа, 2 из которых пообщаемся с гостями на интереснейшую тему. И 3-й час по традиции наша телевикторина. Алдымен бүгін күнге арналған ауа райы мәліметімен бастап өтсек. Жиырма бесінші шілдеге арналған ауа райына болжам. Қарғалда күн ала бұлтты, күндіз +22, түнде +13. Абралда күн бұлтты, күндіз +21, түнде +14°. Бесқарағайда жауын жауып, күн күркірейді, күндіз +25, түнде +16°. Барадулихада күн бұлтты, күндіз +23, түнде +16. Қалбатауда күн ала бұлтты, күндіз +21, түнде +16°, нөлден жоғары. Көкпектіде күн ала бұлтты, күндіз +22, түнде +16°. Үржарда жауын жауы ықтимал, күндіз +26, түнде +18. Ақсуатта күн бұлтты, күндіз +25, түнде +18°. Аягөзде күн құбылмалы, күндіз +24, түнде +18°, нөлден жоғары. Курчатовта күн аздап бұлтты, күндіз +25, түнде +16. Өскеменде жауын жауып, күн күркірейді, күндіз +20, түнде +16. Семейде күн ала бұлтты, күндіз +25, түнде +16°, нөлден жоғары. Мені құрметті көрермендер, бүгін күнге арналған ауа райы мәліметімен танысып болдыңыздар. Ал бүгін тарихтың еншісінде қандай елеулі күндермен есте қалды, алаштың айтулы күн айдарынан білетін боласыздар. 1814 жылы ағылшын өнертапқышы Джордж Стефенсон паровоздың бірінші сынағын жүргізді. 1905 жылы қоянды жәрмеңкесіне жиналғандар патшаның отаршылдық зорлығына қарсы петиция қабылдады. Ресей министрлер кеңесі төрағасына жолданған бұл петицияда қазақ жеріне орыс шаруаларының қоныс аударуын тоқтату, қазақтар үшін жеке басқаруды ұйымдастыру, цензураны жою, қазақ тілінде іс жүргізуді ресми енгізу, мемлекеттік думаны шақыру жобаларын әзірлеу жөніндегі кеңес жұмысына қазақ делегаттарын қатыстыру сияқты талаптарын қойды. В 1929 году родился Василий Макарович Шукшин, советский кинорежиссер, актер, писатель и сценарист. В 1962 году появился на свет Бекен Канелович Сейдахметов, председатель Комитета гражданской авиации и Министерства по инвестициям и развитию Республики Казахстан. Год 1983 группа «Металлика» выпускает свой дебютный альбом «Kill Em All». 1984 год состоялся первый выход женщины-космонавта в открытый космос. Светлана Евгеньевна Савицкая вышла в открытый космос с борта орбитальной космической станции «Салют-7». 1993 жылы белгілі спортшы, ауыр атлет Зульфия Чиншалуа дүниеге келді. 2003 жылы Серік Сәпиев спорт саласына керемет жетістіктері үшін спорт бойынша ЮНЕСКО чемпионы құрметті атағын алып, бұл атақ берілген әлемдегі 13-ші спортшы атанды. Студиямызға келген меймандармен таныс болыңыздар. Сегодня у нас в гостях Ботагөз Мұхтарова, врач общей практики поликлиники номер 1, и Айдана Жилбаева, врач общей практики поликлиники номер 6. Хайырлы күн, қош келдіңіздер. Хайырлы күн. Ну, лето. Такой самый пик, когда вот говорят же, бактерии наружу вылазят, это самый прям такой пик, тем более, ну, после зимы у нас такая зима -40, там все там застывает, а летом вот это все выходит наружу, все эти инфекции, все эти заболевания. Как часто вот люди вот в нашем регионе подвержены вот этим заболеваниям? И больше кто, дети, взрослые? Так, сюда. Қазір енді жаңағы өзің айтқандай қысқа уақыттан кейінгі организм әртүрлі әлсірейді, сондықтан жаз мезгілдерінде вирусты инфекциялардың көбеюі мүмкін. Және соның бірі қазіргі уақытта осы былтырғы июнь айынан бері ерекше не болып отырған, көтеріліп отырған ауру түрі бұл менингит, серозный менингит дейміз.
Бұл көбінесе осы жаз айында жас балаларда және 15 жасқа дейінгі балалардың арасында жиі кездеседі. Серозды менингит. Енді менингиттің өзіне келсек, бұл бас ми қабаттарының және жұлынның зақымдануымен ерекшеленетін өте қауіпті көптеген асқынуларға келетін ауру түрі. Бұның біріншілік және екіншілік түрі болады, және де қабынуына байланысты іріңді және серозды менингит болады. Іріңді менингиттің түріне келсек, бұл өте ауыр өтетін, асқынулары көп, көптеген орталық нерв жүйесін зақымдайтын, көптеген параличтерге әкеп соғатын өте ерекше түрі. Екінші түрі бұл серозды менингит. Ол да көптеген екіншілік инфекцияларының әсерінен жаңағы көбінесе вирусты. Және бактериалды бұл туберкулез немесе лептоспироздың әсерінен болуы мүмкін. Көбіне вирусты дейді ма, жаңа сол түрінен болады. Ол осы энтеровирус инфекция қазір уақытта өте көп болып жатыр. Және паротит дейміз, екоксакаесна вирусы дейді. Енді бұл бізде сирек кездеседі. Сол вирустардың әсерінен жиі шақырылады серозды менингит. Енді бұның берілу түріне келсек, қалай тарайтынына келсек, бұл ауа тамшы арқылы. Яғни бұның носителі науқас адам. Және осы ауруы бар тасымалдаушы адамды айтамыз. Және тамақтар арқылы. Дұрыс жуылмаған жеміс жидектер, жуылмай жегенде жеміс жидектер жұқтыруы мүмкін адам. Және осы бассейнге түсеміз, су қоймалары ағысы жоқ көлдер дейміз, соған түскенде зақымдануы мүмкін. И тұрмыстық жағдайда ол ойыншықтар, ыдыстар тұрмыстық жағдайда ортақ қолданғанда жұқтыруы мүмкін адам. А вот вот серозный менингит, да, вот вы говорите, какие самые первые симптомы? Серозный менингит – это такое заболевание, которое приводит к нескольким осложнениям. Оно начинается как банальный ОРВИ. Сперва лихорадка, это получается повышение температуры тела до 40 градусов. Мучительная головная боль, которая сопровождается, резко усиливается, эта головная боль, которая усиливается при ярком свете, при резком звуке, усиливается, да, света получается светобоязнь. И у детей могут появляться судороги, общая слабость, недомогание, ломота вот этих суставов, мышцах, рвота, тошнота и менингиальные синдромы. Это мы определяем синдром Кернига, синдром Брудзинского. Дети, если у ребенка серозный менингит обнаружился, положение ребенка будет согнутые руки, ноги, согнутые груди, а голова запрокинута назад. И как так? А в грудных детей это бывает часто выпухание родничка. Выпухание родничка. Вот семьи, да, жилбасный мир, менингит, ауруган адамдар бар ма? Жилбасный мир. Вообще, какова статистика, если так спросить? Біздің поликлиника бойынша 5-ке жуық адам осы серозды балалар, серозды менингитпен жаңағы тіркелді. Барлығы жазылып кетті ғой? Барлығы жазылды. Серозды менингиттің іріңді менингитке қарағанда болжамы жақсы аяқталады. Және мысалға серозды менингитпен тіркелген бала 7-ші, 8-ші тәулікте жаңағы беті бері қарап емделіп шығады. Ну вот вы говорили про симптомы, а они различаются у взрослых или детей, или же все вот одинаково идет? Детей практически одинаковые идет, да. Одинаковые. Только вот если гнойный, там сильная температура, вот эти ригидные мышцы затылочные, вот это более неврологические симптомы. Да, а при серозном этот неврологическая симптоматика мало выражена. А сколько длится, вот если человек, ну, не дай бог, заболел, сколько это вот по времени длится? Например, лечение? Сегодняшняя тема, например, вирусный серозный менингит, 2-4 дня инкубационный период. Это вот в норме, да? Это инкубация, да, 2-4 дня это длится, вот эти симптомы. Нет, начинает заболевать это, получается, после заражения. Так они еще первые дни, человек же не понял же, что он заболел. Да, он не понимает, что это все как катаральные, как простуды. Может он чихать, насморк быть, и температура как банально ОРВИ проявляется. А потом уже дальше и вот дальше симптоматика. Поэтому самолечением не заниматься лучше родителям, когда дети заболевают ОРВИ, грипп, да, энтеровирусными инфекциями.
ветряной оспой, сразу обратиться лучше к профильному специалисту. Ну вообще, вот как относитесь, вот правильно говорите, сейчас самолечение, какие-то народные средства, вот это вот, не идут к врачу, начинают дома что-то там вот, бабушки, дедушки, там что-то народное начинается. Да, потом могут быть быстрые осложнения пройти после этого, и в тяжелом состоянии дети поступают в стационар. Вот, чтобы вот этого предотвратить, лучше обращаться сразу вовремя. Жалпы, менингит ол қандай ауру уже, көрмесе? Айтып жатады, өте қорқыныш болу керек адамдарда ауыр жұқтырған кезде. Менингит әрине бұл өте ауыр асқынуларға келеді, деп жаңа айтып кеттім ғой. Жұқпалы инфекциялық ауру. Ол көптеген жаңа нерв жүйесін зақымдайды. Параличке әкеледі, эпилепсиялық симптомдар қалып қою мүмкін балада одан кейінгі. Ты была там люкой, ну кислород ауру это тоже. Кислород это ауру да, подтекленько. Ну это страшно, это может быть каким-то таким осложнениями последствиями. Страшно. Надо вовремя обратиться к врачу по лечению. Ну вообще вот каждый год по численности сколько вот больше дети или взрослые вот обращаются с данными заболеваниями? Ну, больше дети. Дети, да, поддерживают? 115 лет, честно. Ну, как вот, играются, там, воду там с колонки или руки не моют, начинают кушать. В общественные места встать, вообще, ходят они, это самое, кружки всякие. Болезнь грязная, можно, да? Да, болезнь грязная. Ну вот в работе врачей всегда вот присылаются различные же постановления о работе, о данных вот заболеваниях конкретных. Вот об этом поподробнее расскажите. Осы үстіміздегі 2019 жылдың 5 сәуірінен бастап, осы менингококк инфекцияның санитарлы эпидемиологиялық санитарлы профилактикалық шараларды іске асыру туралы қаулы қабылданды. Бұл қаулы Қазақстан Республикасының денсаулық кодексі бойынша осы денсаулық кодексінің 21-ші статьясының 4-ші бабы бойынша құрастырылып шығарылған. Бұл медициналық қызметкерлерге, яғни біздің жұмысымызға осы менингококк инфекцияны анықтау, тіркеу және осы мониторинг жүргізу және біріншілік поликлиникалардың жұмысын, скорый жедел жәрдем көмегінің жұмыстары қалай жүргізу керек және балабақшаларда жаңа мектепте, лагерлерде осындай ауру анықталған жағдайда ары қарай қалай жүргізу керек, инфекция ошақтарын қалай зарарсыздандыру туралы осы қаулыда бәрі айтылған. И біз осы қаулы бойынша қазір жұмыс жасап жатырмыз. Алдын алу бойынша қандай жұмыстар атқарып жатырсыздар? Профилактикалық жұмыстар туралы айтсаңыздар. Алдын алу бойынша жаңағы бағанадан айтылғандай жеке бас гигиенасын сақтау, қолды әрбір жаңағы затқа қол тигізгеннен кейін қолды жуып отыру, себебі қолды жуып отыру тек қана серозды менингиттан ғана емес, басқа да вирусты, бактериялық аурулардан қорғайды. Және де жейтін жеміс жидектердің барлығын жуып, бірақ қолдану, жуып немесе біраз жаңағы ыстық қайнаған суға батырып қою, одан кейін барып қолдану осы серозды менингиттің алдын алады. Сонымен қатар суықтандыру, жаңағы балаларды суықтандыру дейміз, және ашық жаңағы су қоймаларына жаңағы барғанның өзінде санэпидемиялық рұқсаттамасы бар жерлерге ғана түсу, және профилактикалық прививкалардың, яғни уақытында барып, уақытында алу. Кішкентай балалар жылына неше рет алады сол менингитке? Бір рет алады ғой. Сколько вообще вот бір рет мысалға вакцинация менингитке бір рет қана салынады, ол иммунитетті 3-5 жылға дейін қорғайды. И со скольки лет вот как? Бір жастан с года, да? Енді сіздерге көп рахмет бүгінгі тақырыпқа байланысты өздеріңіздің бір жақсы пікірлеріңізді білдіріңіздер. Көрермендерге айтар қандай тілектеріңіз бар? Какие-то пожелания, может, советы от врача? Балаларыңыз бағанадан айтып жатырмыз. Ауырып еміз дегенше ауырмайтын жол ізде. Сондықтан да қандай жағдай болмасын, қандай аурулармен ауырып қалып жатсаңыз да, тек дәрігерге жүгініңіздер.
Рахмет. Ассаламу алейкум алаш жұрты, қайырлы күн құрметті семейліктер, Семей телеарнасының тікелей эфирінде Сәлем Семей бағдарламасы. Біз Диан әріптесіміз екеуміз Сәлем Семей бағдарламасының екінші сағатын бастаймыз. Арнамызға жаңа қосылған көрермендерге қайырлы күн дейміз. Доброе утро, дорогие телезрители. Мы начинаем второй час нашей утренней программы. Впереди нас ждет общение с гостями на интереснейшую тему. И третий час по традиции наша телевикторина. Алдымен бүгінгі күнге арналған ауа райы мәліметімен бастасақ. Прогноз погоды на 25 июля. В Карауле малооблачно, днем плюс 22, ночью плюс 13 градусов. В Абрале переменная облачность, днем плюс 21, ночью плюс 14. В Бескарагае ожидается дождь с грозой, днем плюс 25, ночью плюс 16 градусов. В Бородулихе облачно, днем плюс 23, ночью плюс 16. В Калбатау дождь с грозой, днем плюс 21, ночью плюс 16. В Кукпекте малооблачно, днем плюс 22, ночью 15 градусов со знаком плюс. В Урджаре малооблачно, днем плюс 26, ночью плюс 18 градусов. В Ахсуате дождь, днем синоптики прогнозируют плюс 25, ночью 18 градусов выше нуля. В Аягозе небольшой дождь, днем температура воздуха плюс 24, ночью плюс 18. В Курчатове малооблачно, днем плюс 25, ночью плюс 16. В Усть-Каменогорске переменная облачность, днем плюс 20, ночью плюс 16 градусов. В Семи ожидается дождь с грозой, днем плюс 25, ночью 16 градусов со знаком плюс. Құрметті көрермендер, бүгін күнге арналған ауа райы мәліметімен танысып болдыңыздар. Ал бүгін тарихтың еншісінде қандай елеулі күндер мен есте қалды айтулы күн айдарынан білетін боласыздар. Ағылшын өнер тапқышы Джордж Стивенсон паровоздың бірінші сынағын жүргізді. 1905 жылы қоянды жәрменкесіне жиналғандар патшаның отаршылдық зорлауына қарсы петиция қабылдады. Ресей министрлер кеңесі төрағасының жолданған бұл петицияда қазақ жерін орыс шаруаларының қоныс аударуын тоқтату, қазақтар үшін жеке басқаруды ұйымдастыру, цензураны жою, қазақ тілінде іс жүргізуді ресми енгізу, мемлекеттік думаны шақыру жобаларын әзірлеу жөнінде кеңес жұмысына қазақ делегаттарын қатыстыру сияқты талаптарын қойды. В 1929 году родился Василий Макарович Шукшин, советский кинорежиссер, актер, писатель и сценарист. В 1962 году появился на свет Бекен Канелович Сейдахметов, председатель Комитета гражданской авиации Министерства по инвестициям и развитию Республики Казахстан. Год 1983. Группа «Металлика» выпускает свой дебютный альбом «Kill 'Em All». 1984 год состоялся первый выход женщины-космонавта в открытый космос. Светлана Евгеньевна Савицкая вышла в открытый космос с борта орбитальной космической станции «Салют-7». 1993 жылы белгілі спортшы ауыр атлет Зульфия Чиншанло дүние келді. 2013 жылы Серік Сәпиев спорт саласындағы керемет жетістіктері үшін спорт бойынша ЮНЕСКО чемпионы құрметті атағын алып, бұл атақ берілген әлемдегі 13-ші спортшы атанды. И в гостях у нас Ботагөз Мухтарова, врач общей практики поликлиники номер 1. Хайырлы күн. Қош келдіңіз тағы да. Бір мәрте. Енді бірінші сағатта және өзіңізбен менингит айттық. Енді қызыл шауыру ғой. Енді әр түрі бар. Жалпы кейін кездерде балалардың арасында көп кездесіп жатыр. Осы ауру жайлы айтсаңыз, ол қандай ауру қызылша сонда? Қор деп жатамыз ғой? Иә, қор дейміз. Қызылша бұл жаңағы айтқандай инфекциялық жұқпалы ауру, өте кең тараған, балалардың ішінде жиі кездеседі. Так, бұның инкубациялық кезеңі 7-14 күнге дейін созылады. Басталғанда жаңағы суық тию сияқты температура 38-40 градус, қалтырау, әлсіздік, тәбеттің болмауы, анорексия дейміз. Және құрғақ жөтел мен мұрын бітеруінен басталады.
Және ары қарай бұнда конъюнктивит ерекшелігі сол конъюнктивит белгісі қосылады. Бұнда көздің шырыштық қабатының қабынуы, ары қарай іріңді бөліністер қосылады да, бұл 2-4 күнге созылады. Және 2-4 күні тағы бір ерекше несі белгісі осы қызылша ауруының ауыз қуысында, шырыштық қабатында ақ тұз тәрізді дақтар пайда болады. Бельский филатов пятна дейміз, сол ақылы ауруды диагностика жасауға болады. Және бұл 2-4 күндер пайда болады дейміз. И 3-5 күннен бастап ашық түсті қызыл бөртпелер, ұсақ бөртпелер бір-бірімен қосылатын пайда болады. Және бұл бөртпелер біртіндеп қоңырланып, бір жарым аптаға дейін сақталады. Да, біртіндеп өз кетіп қалады ізсіз. Және бұл таралуына келсек, бұл ауа тамшы арқылы, бағын айтқанымыздай, осы ауру адам түшкіргенде, сөйлегенде сілекей тамшылар арқылы тарайды. Көбінесе сол ауа тамшы арқылы тарайды. Адамға, иә? Иә, бұл адамға. Ага, ну вот больше тоже кто подвержен? Ребенок или взрослый? Больше детский возраст, дети подвержены. Не үшін балалар иммунитет әлсіз бола ма, не себепті балалар көп өріп? Енді бұл, иә, иммунитет төмен болған жаңағы кейбір осы балалар вакцинация алатын уақытта вакцина бір белгілі себептермен медициналық қарсы көрсеткіштер болады. И өздері балалар, кейбір ата-аналар бас тартып жатыр қазіргі уақытта, сондықтан көп балада вакцинация жоқ, сондықтан олар жиі ауырады. Ал үлкен кісілерден бұрын біз вакцина алып алдық қой, сондықтан кішкене аздағы ауырады. Сол себепті көп себебі жаңа вакцинаны алмағаннан болып жатыр балалардың арасында жиі кездеседі. Ну вот мы говорим, например, ветрянка или краснуха, говорят, лучше вот в детстве переболеть, нежели чем в взрослом, да, состоянии. Коль, вот она тоже так же, да, в взрослом состоянии она как-то тяжелее да, будет переносить. Лучше в детском возрасте, вот то, что ветрянка, детские болезни, говорим, вот легче переносится в детском возрасте. Жалпы, не себепті ол? Өскен кезде адамның иммунитеті жақсармай ма, әлде ересек болған кезде? Ол жаңағы айтқандай, ол вакциналары бар адамдар көп ауырмайды. Ал 90-шы жылдары вакцина болмаған кезде көп адамдар ала алмай қалған. Қазір ауырып жатқан үлкендер, мүмкін сол кісілер ауыратын, вакцинасы жоқ кісілер. Ол кісілер кейін салынған жоқ вакцина осы көрге, қызылшаққа қарсы мысалы. Оны қазір пландап нетіп жатырмыз, жасаймыз ол вакциналарды. Бұл енді аурудың алдын алу үшін не істеу керек? Қандай себептері бар? Неден бас тарту керек? Так енді бұл профилактикаға келсек, бұл жаңағы вакцинация алу керек. Бұл вакцинация 12-15 ай аралығында балаларда салынады, и екінші рет 6 жасқа мектептің алдында салынады. Бұл мекен жайы бойынша тегін түрде поликлиникада салынады, жоспарлы түрде. Балаларды осы жасына сәйкес жоспарлаймыз, сол уақытымен салып алады балалар вакцинаны. Осы вакцинаны алу керек. Және де осы ата-аналарға айтатыным, вакцина егер балаларыңызда жоқ болса, өздеріңіз қарап мекен жай бойынша поликлиникаға келіп дәрігерге көрсетіп, болмаса салдырту керек вакцинаны. И ана шетелге неге сапарға шығатын кезде, демалысқа баратын кезде сол елдің эпидситуациясын тоже байқау керек. Қызылша ауру өршуі болмаған жағдайда ғана шетелге шығу керек. Бірақ оған көп ешкім мән бере бермейді. Мән бере бермейді, бәрі қыдыру керек. Вакцина қанша уақытқа жеткілікті, мысалы, бір вакцина алса? Бірден әсер ете ме адамға, мысалы, әлде ол бір-екі аптадан кейін әсер ете ме? Иә, бір-екі аптадан әсер етеді, ол сол жаңағы 85-95% аурудан қорғайды. Қанша жылға жетеді, әлде бір жылға ғана жете ме вакцина? Жоқ, бұл вакцина сол жаңағыдай 3-4 жылға салынады, и 6 жасында тағы ревакцинация жасаймыз. И бұл ары қарай өміріне, бүкіл өміріне уже антиген болады организмде. Настолько сильная, да, вот вакцинация? Да, желательно. Бала кезде көбі, мысалы, осы қызылша немесе басқа да түрлермен ауырып жатты, мысалы, көбінесе, қызамақ деп жатырмын және, ондай аурулармен де ауырып жатты. Көп болады, бала кезде. Ал есейгенде аз болады. Себебі неде? Біз жаңағы себебі қайтадан. Жоқ, ересек келген кезде мысалы азаяды. Мысалы, әлде бала кезде сол өзі сол вакцина. Бұл балалардың арасында жиі кездесетін, подвержен балалар осы. Жұқпалы ауру болғандықтан жиі балалар. А вот если, допустим, простудный заболевание тоже балалардың ішінде жиі. А если в детстве, допустим, ну не переболел всеми этими заболеваниями, и все это приходит в взрослом состоянии, как это вот, как это взрослый будет переносить это в взрослом состоянии? Ту же ветрянку, ту же коль. Ну, все болезни легче в детском возрасте переносить. Бізге байланысқа шыққан көрерменіміз бар екен, тыңдап көрейік, қайырлы күн. Доброе утро. Қайырлы күн, қуаныш. Мен мына жерге бір сұрақ қояйын деп отырмын.
Қандай сұрақ? Қандай сұрақ кенде? Иә. Ерікті ма или не ма деп тұр ғой. Спасибо большое. Так, енді бұл вакцинаға келсек, жаңа ерікті еріксіз деп жатсыз ғой. Ол ерікті қазір біз вакцина салардың алдында міндетті түрде баланың ата-анасы или жаңағы представитель әжесі болуы мүмкін, сол кісіге информированный согласие толтыртамыз, келісімін алып барып бірақ саламыз. Онсыз біз вакцинаны негізі міндетті түрде алғаныңыз дұрыс баланың болашағына. Ал ересек адамдар жаңа 75-70-ге келген адамдар ондай вакцина салмайсыздар, ондай болмайды. Жоқ, ондай. Өйткені бұл жаста уже ауру практически кездеспейді. Қазіргі уақытта осы 20-29 жас аралығындағы жас адамдарда көп кездесіп жатыр. Қазір қаншалықты жағдай қалай осы мәселеге байланысты қаламызда? Енді осы 2019 жылы осы Қазақстан бойынша 594 кор қызылшасы тіркелген, оның 474-і Астана қаласына келіп отыр. Қалған Алматы қаласы, ең көбі Астана қаласында, Елордада екен, иә? Иә, Елордада. Ал Семейде? Семей бойынша пока қызылша ондай тіркеу болған жоқ. Ну вот вы говорите, в детском возрасте легче переболеть этими болезнями. А если вообще не болеть, что вот какую профилактику, чтобы вообще вот она, или она вот все-таки настигнет это заболевание человека? Нет, если иммунный статус человека хороший, может быть и не заболеть человек этими заболеваниями. Это опять же с инфекцией связано, то есть следить за личной гигиеной, вот опять же вот это, да. Сейчас это за казамах, ты где казамах, ауруым, балаги за барлах, ауру, что... Сол ересек жасқа келгенде шығуы мүмкін бе балалар? Сол адам жандар. Қызамық жоқ. Тек қана бала кезде ғана болады. Бала кезде болады. Ол жұқпалы ауру ғой. Ол да жұқпалы ауру. 3-4 күн сол кезде көп айтып жатады. Укол ма, дәрі ішуі ма, қаншалықты рас осы аурумен ауырған? Енді бұл вирусты болғандықтан көбінесе антибиотикті ондай емдер керек жоқ. Бұл жерде противовирусный. Енді бұрынғы кезде олай ішкенде жоқпыз ғой, бұрынғы қызыл көрпеге орап солай емдеген ғой қазақта. Қазірде солай емдеп жатады көп. Ондай да бар қазір. Енді қазіргі уақытта көп препараттар бар, сондықтан вирусқа қарсы препараттар тағайындаймыз. Ауырған баланы оқшаулау жатады деген. Оқшаулау керек, иә. Оның туыстармен қатынасының подозрение болса. Бірақ ересек адамдардың оқшаулау қажеті жоқ шығар, өйткені ол кісілер енді бала кезде ауырып кетті, екі рет ауырмайды жерде. Екі рет ауырмайды, иә. Бір ақ рет қана. Но насколько сейчас вот работа облегчилась вот с появлением тех же самых вот домомед? Сейчас, например, нет таких очередей вот в больнице. Ну, с теми же самыми заболеваниями детки тоже вот приходят с родителями. Насколько вот работа облегчилась вот сейчас, в современное время? Енді қазіргі Қазақстанда цифрландыру заманы болып жатыр ғой. Сондықтан осы Дамумед программасы бізге телефондық приложение орнатқалы осы көп деген жеңілдіктер бар. Өйткені жаңағы айтқан кезекті де бұрын біз эпидемия уақытында бәлен бай адам қабылдасақ, енді экстренно келіп тұрса әрине қабылдаймыз. Және қосымша бізде қазір 2 жыл болды фильтр кабинеттер ашылды. Осындай экстренно жағдайларға жеке регистратура сразу сол жаққа апарады. И сол жерде кезекші дәрігер или фельдшер маманы не көмек көрсетеді. Бұрынғыдай шіретте тұрмайды, қазір уақытты үнемдеп ғаламтор арқылы дамумедке тіркеліп, одан кейін жазылып кез келген дәрігерге баруға да кезінде талон болды, оның талонын алу үшін ауруханаға бару керек болды. Иә, участковый дәрігерге барасыз, одан талон ал, не талон, одан регистратураның талонын алатынбыз. Қазір енді сол Дамумедпен жазыласыз, немесе колл-центр бар, 600-500 номер, сонымен дәрігерге жазылуға болады.
қай жерін алып тұрған адам білмейді, ол даму метке қалай жатады, мысалы. Қай жер алып тұрған адам, науқас білмей жатады, деп, мысалы, кез келген дәрі, әлде ол... Жоғы, не біздесін, ол кісі симптомдарын көрсетуге. Бос уақытын таңдап алады дәрігердің. Отбасы дәрігерге бөлі. Отбасы дәрігерге. Бәрекелді. Енді сізге алтын уақытыңызды бөліп, осы студиямызға келгеніңізге алғысымыз шексіз. Көрермендерге айтар қандай тілегіңіз бар? Пожелания, советы, вот если. Жаңа айтқанда енді вакцина уақытында алыңыздар. Балаларыңызды жеке бас гигиенасына үйретіңіздер, қол жууды үйретіңіздер, бұл өте ерекше жақсы не. Далаға шығып келгенде жаңағы тамақ ішердің алдында қол жуу отыру керек, жеміс-жидектерді жуып жеу керек. Сол жеке бас гигиенасын сақтау керек. И жаңағы общественный места дейді, сондай жерлерде вспышка уақытында көп бармауды сұраймыз. Коғамдық жерлерге, ойын сауық орындарына. Спасибо большое за участие. Действительно, очень нужную информацию сегодня нам сказали.